Технология және бизнес университеті, экономикалық факультет, менеджмент және туризм кафедрасы, бизнес коммуникациялар пәні, тақырып 11, құжаттарды жүйелендіру және сақтау, құжат айналымы және іс-қағаздарды жүргізуді автоматтандыру. Мекемелер мен кәсіпорындарда құжат мынадай функцияларды орындауы тиіс. Бірінші, процестер мен оқиғаларды құжаттау. Бұл бірінші кезекте кәсіпорындар мен ұйымдарды құруды және оны өндірістік шаруашылық қызметін құжаттау. Екінші, ол есептік бақылау функциясы. Бұнда кәсіпорын бірқатар құжаттарды мемлекеттік және жергілікті басқару органдарына ұсынуға, ревизорлардың бақылап тексеруіне көрсетуге міндетті. Үшіншіден, ол сот құқықтық функциясы. Бұнда серіктестер мен шаруашылық дауларын шешу кезінде құжаттар төрелік сотта талап шағымның заңдық күшін растайды, еңбек дауларын қарау кезінде дәлел бола алады. Төртінші, ол есепке алу кадрлық функциясы. Бұнда кәсіпорынның жеке құрамы бойынша құжаттарда қызметкерлердің мәртебесін және оны басшылықпен қарым-қатынасын белгілейді. Олардың қызметте өсуіне жеке мүмкіндіктері мен қабілетін анықтауға негіз болады. Зейнетке шығу кезінде қызметкерлердің еңбек өтілін, жалақысының көлемін белгілеуге қызмет етеді. Бесінші, ол оқу функциясы. Мекемеге жаңадан қабылданған қызметкерлер мен жас мамандар үшін дайын құжаттар және олардың көшірмелері, жаңа құжаттар әзірлеуге және іс-қағаздарын жүргізуге үлгі болады. Алтыншы, ол техникалық жетістіктер мен мәдени құндылықтарға тарихи куәлік беру функциясы. Мекеме мен кәсіпорынның тарихи құндылық болып саналатын немесе өз заманының мәдени ескерткіштеріне жататын құжаттары мемлекеттік мұрағатқа тапсырылады және Қазақстан Республикасының ұлттық мұрағатының жәдігерлеріне айналады. Енді ұйымда құжаттармен жұмыс жасауды ұйымдастыру, бұнда іс-қағаздардың номенклатурасын жасау, құжаттардың папкаларын бірыңғай нысанда рәсімдеу, құжаттарды тіркеу, өткізу және сақтау тәртібін белгілеу, құжаттардың орындалуын бақылаудың бірыңғай тәртібін енгізу, басшының бекітуіне жататын құжаттардың тізбесін жасау, тіркеуге жатпайтын құжаттардың тізбесін жасау, іс-қағаздарын жүргізу жөніндегі нұсқаулықтарды жасау, коммерциялық құпия құжаттармен жұмыс жүргізудің бірыңғай ережесін енгізу. Енді ұйымда құжатнаманың үш жағы бар. Бірінші, ол құжаттарды ұйымға басқа мекемеден немесе заңды тұлғадан келіп түскен. Екінші, ол шығыс құжаттары, ұйымнан тыс жерлерге жіберілетін құжаттар тобы. Үшінші, ол ұйымшілік құжаттар ұйымда жасалған және сол ұйымның қызметкерлерінің пайдалануына арналған. Ұйымға келіп түскен құжаттардың барлығы алғашқы өңдеуден өтеді, алдын ала қараудан тіркеуге алынады, басшылықтың қарауына өтеді, тиісті бөлімшеге немесе жеке адамға жіберіледі орындалуы. Ұйымға келіп түскен құжаттарды қарастыратын арнайы бөлім құжаттың дұрыс рәсімделген жағдайда ғана оны өңдеуге алуға тиіс. Егер де құжаттың конвертінде құжатты жіберуші ұйымның мекен жайы немесе құжаттың жіберілген күні жазылған жағдайда конвертті сақтап қойған жөн. Құжатта жеке деген таңбасы бар құжаттар алдын ала қараудан өтпейді, олар бірден адресатқа жіберіледі. Әрбір мемлекеттік ұйымда немесе мекемеде іс-қағаздарды ұйымдастыру туралы типтік ереже бар. Мысалы, Қазақстан Республикасының 2000 жылғы 27 қарашада қабылданған нөмір 107/2 әкімшілік рәсімдеу туралы заңы 4-ші, 8-ші, 12-ші, 14-ші, 16-ші, 20-ші баптарында және де 2003 жылғы 7 қаңтарда қабылданған нөмір 370/2 электрондық құжат және электрондық цифрлық қолтаңба туралы заңы. Қазақстан келесі, ол Қазақстан Республикасының стандарты 1042/2001 ұйымдық өкімдік құжаттама. Бұл құжаттарды рәсімдеуге қойылатын талаптары атты мемлекеттік стандарты Астана 2002 38-ші бет
2003 жылғы 24 сәуірде Қазақстан Республикасы мәдениет ақпарат және қоғамдық келісім министрлігі мұрағаттар мен құжаттаманы басқару комитеті төрағасының нөмірі 33 бұйрығымен бекітілген Қазақстан Республикасы мемлекеттік ұйымдарында құжаттау мен құжаттаманы басқарудың тұрпатты ережелері талаптарын басшылыққа алулары тиіс. Қазақстан Республикасының мемлекеттік мекемесінде іс қағаздарын жүргізу ережелеріне сипаттама. Бұнда ереже 21 тараудан тұрады. Әр тарау 1-2 параграфтан тұрады. Ең алғашқы параграфта жалпы ережелер қарастырылған. Жалпы ережелерде құжатты жасауда пайдаланған терминдер мен ұғымдарға түсініктеме берілген. Ал жалпы бұл ережеде мемлекеттік ұйымдардағы құжаттарды жүргізу, рәсімдеу және оны куәландыратын уәкілетті бөлімшелердің құқықтары мен міндеттері қарастырылған. Ұйымдастырушылық, басшылық, басқарушылық, кіріс және шығыс құжаттарын рәсімдеу тәртібі мен реті жазылған. Келесі осы қағазға түсірілген және электрондық құжаттарды жасаған және рәсімдеген кезде мынадай деректемелер пайдалануы мүмкін. Біріншіден ол Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы, екінші ол мекеменің белгісі, үшінші мекеменің ресми атауы, бөлімшенің ресми атауы, құжаттың авторлы анықтамалық деректер, құжаттың түрінің атауы, құжаттың күні, құжаттың тіркеу нөмірі, тіркеу нөміріне және қосымша құжатқа сілтеме, және де құжаттың жасалған немесе басылған орны, құжатқа қол жеткізуді шектеу белгісі, адрес иесі, құжатты мақұлдау белгісі, бұрыштама, мәтіннің аты, бақылау туралы белгі, құжаттың мәтіні, қосымшалардың бар екендігі туралы белгі, қойылған қол, құжаттарды келісу белгісі, мөр, көшірмелердің куәландырылған туралы белгі, орындаушы туралы белгі, құжаттардың орындалуы және оның іс қағаздарына түзуге жібергені туралы белгі, құжаттың мекеме бөлімшесіне келіп түскені туралы белгі, құжаттың автоматты түрде іздестіруге арналған белгі. Құжатты әзірлеуге және ресімдеуге қойылатын талаптар, бұл құжаттар Microsoft Office мәтіндік редакторында, Microsoft Word есептік кесте материалдары және де Microsoft Excel қосымшалардың графикалық материалдар, BMP, GIF, TIFF, BSD тәрізді форматтарда жұмысын қолдайтын бағдарламалық өнімдердің көмегімен әзірленуі тиіс. Кейбір жағдайларда ASC форматында файлдарды пайдалануға болады. Мәтіні Times New Roman немесе KZ Times Roman қаріптерімен 14-ші кегіл, я қаріп өлшемімен тіркелген дұрыс, басқа өлшемді қаріптерімен тіркеуге де жол беріледі. Құжаттарды қалыптастыру кезінде тиісті санаттағы қызметкерлерге арналған бланкілер мен үлгілер кітапханасы оқуға болатындай етіп орналастырылған құжаттарды рәсімдеудің электрондық бланкілері, үлгілер мен стильдік үлгілерін пайдалануға болады. Ақпараттық технологиясы бөлімшесі қажет болған жағдайларда құжат рәсімдеудің корпоративтік стандартын әзірлеуді, үлгілер кітапханасын сақтау мен таратудың ұйымдастырылуын қамтамасыз етеді. Мекеменің бөлімшелерінде Қазақстан Республикасына және мекеменің нормативті құқықтық актілеріне сәйкес мекеменің басқару құжаттарының мынадай әртүрлі түрлері әзірленеді. Мекеме қызметін реттейтін нормативтік емес сипаттағы нормативтік сипаттағы бұйрықтар, өкімдер, бұнда нормативтік емес сипаттағы қаулылар мекеменің басқармасы мен директорлар кеңесі қабылдайды және мекеме алдында тұрған маңызды әр принциптік міндеттерді ұйымдастыру мәселелерін және басқа да мәселелерді шешу мақсатында қабылданатын мекеменің құқықтық актілері болып табылады.
Buyruk mekemenin ne onun bölümçelerinin altında durgan negizgi jedel mindettirdi şeşu üçin mekemenin törağası ne onun orun basarları, filial başçıları kabıldaytın hukuktuk aktı bolup tabılады. Öküm o mekemenin törağası jäne onun orun basarları, mekeme bölümçelerinin başçıları ne olardın orundagı adamdar çıkaratın mekemenin hukuktuk aktısı öküm bölümçelerge nemese belgili bir lavazımda tulgaga mekemenin normativtik hukuktuk aktilerinin talaptarın mekemenin üçüncü tulgalarımen jasasqan şartlarının және басқа міндеттемелерін талаптарын орындау жөніндегі нақты белгіленген іс-әрекеттерді жүзеге асыруға нұсқаулар болады. Басқару құжаттарының жобаларын әзірлеу және қол қою тәртібі. Басқару құжаттарын әзірлеу үшін бірінші мәселенің мәнін зерделеу, екінші құжаттың жобасын әзірлеу, үшінші құжатты мүдделі бөлімшелермен сондай-ақ заң бөлімшесімен келісу, төртінші келісілген құжатты мекеме басшылығына қол қоюға ұсыну қажет. Мекеменің басқару құжаты жобасының әзірленген мәтіні рәсімдеуге қойылатын бірыңғай талаптарды сақтай отырып қажетті деректемелері Қазақстан Республикасының мемлекеттік елтаңбасы не мекеменің эмблемасы, мекеменің ресми атауы, құжат түрінің атауы, құжат жасалған жер, деректемелерге арналған орын, құжат жасалған күні, құжат нөмірі мен нөмірі бар арнайы бланкілерге түзетуге жол бермейді. Нақты түрде басылған болу керек. Мұндай бөлімше мен заң бөлімшесі басқару құжатының жобасын 10 жұмыс күнінен аспайтын мерзімде қарайды. Және де басқару құжатының жобасымен келіспеген жағдайда аталған бөлімшелер өз ескертпелері мен ұсыныстарын жауапты бөлімшеге ұсынуға, ал ескертпелер мен ұсыныстар болмаған жағдайда жобаға қол қоюға тиісті жауапты бөлімше басқару құжатының жобасын қарау мерзімі шегінде жобаны мүдделі және заң бөлімшелерімен келісу бойынша әзірлеу мерзімін тездету мақсатында жобаның жұмыс тәртібімен пысықтауына болады. Енді жауапты бөлімше басқару құжатының жобасы бойынша соңғы мүдделі бөлімшеден ескертулер мен ұсыныстарды алынғаннан кейін 5 жұмыс күнінен аспайтын мерзімде жобаны пысықтайды және оны екінші рет келісуге ұсынады. Барлық басқару құжаттары жобаларының бірінші данасы жауапты және мүдделі бөлімшелердің басшылары сондай-ақ заң бөлімшесі мен мекеме төрағасының жауапты бөлімшеге жетекшілік ететін орынбасары қол қояды. Ұсынылған басқару құжаттарының жобалары бойынша ескертулер болған жағдайда мекеменің төрағасы не оның орындаған орындағы адам сондай-ақ төрағаның орынбасарлары оны жауапты бөлімшеге пысықтауға жібереді. Мекемедегі нормативтік құқықтық актілерді басқару құжаттарын және басқа да құжаттарды мемлекеттік тілден орыс және ағылшын тіліне және орыс тілінен мемлекеттік тілге аудару тәртібі. Аудармаға келіп түскен материалдар арнайы журналда тіркеледі. Егер келіп түскен материал аударылған материалдың өзгертілген немесе толықтырылған нұсқасы болса, жауапты орындаушы іс қағаздарын мемлекеттік тілде жүргізуді ұйымдастыру бөлімшесіне аударма барысын тездету үшін аударылған материалдың көшірмесін беруі тиіс. Материалдарды аудару үшін мынадай мерзімдер белгіленеді. Бірінші, көлемі 5 бетке дейінгі материалдарды аударуға 2 жұмыс күні ішінде, көлемі 10 бетке дейінгі материалдарды аударуға 5 жұмыс күні ішінде, көлемі 10 беттен көп материалдарды аударуға 10 жұмыс күні ішінде. Енді құжаттарды тіркеу, бұнда мекемеде құжаттарды тіркеу былайша жүргізіледі. Бірінші, уәкілетті бөлімшеде келіп түскен хат-хабарлар, бұйрықтар, өкімдерді. Екінші, басқарманың және директор кеңесінің шешімдерін рәсімдеуге жауапты қызметкерлер, басқарма мен директорлар кеңесінің мәжілісі хаттамаларын. Үшіншіден, мекеменің бөлімшелерінде тиісті бөлімшелердің жіберілетін және ішкі хат-хабарларын тіркейді.
конкурстық ұсыныстары бар құжаттарды конкурстық комиссияның қатысушысы Қазақстан Республикасының тауарлар мен қызмет көрсетулер сатып алу мәселелерін реттейтін нормативтік құқықтық актілеріне сәйкес тіркейді. Келіп түскен құжаттар түскен күні ал жіберілетін және ішкі құжаттар жөнелтілген күні тіркеледі. Электрондық құжат айналым шағын жүйесінен тыс қабылданған және немесе электрондық қол қойылмаған не электрондық қолға сәйкестігін тексеруден өтпеген электрондық хабарламаларды қоспағанда мекемеге келіп түскен барлық хат хабарлар мекеменің электрондық құжат айналым шағын жүйесіндегі өкілетті бөлімшеден тіркелуге тиіс. Мекеме қызметкерлері демалысқа шыққанда, іссапарға кеткенде, басқа жұмысқа ауысқанда немесе жұмыстан босатылғанда істер мен құжаттарды қабылдау өткізу тәртібі. Бұнда бөлімшелердің қызметкерлері демалысқа шыққанда, ұзақ іссапарларға кеткенде және басқа осындай жағдайларда оларды орындамаған және бақылаудағы барлық құжаттар мен хаттары тікелей басшының нұсқауымен басқа қызметкерлерге берілуі керек. Ал мұрағаттан алынған істер басқа қызметкерлердің атына жазылуы тиіс. Қызметкердің алдағы ұзақ жоқ болуына байланысты қызметтік істерді қызметкердің тікелей басшының атына еркін нысанда қағазбен берілетін құжаттарды өткізу және қабылдау туралы арыз жасалынады. Онда қағазға шығарылып берілетін құжаттар және қажет болған жағдайда орындаудағы құжаттардың компьютерлік файлдары атаулары көрсетіледі және берілу күніне шешілмеген мәселелерді орындалу жағдайы сипатталады. Анықтамаға құжаттарды беретін және қабылдайтын қызметкерлер қол қояды. Қызметкерлер жұмыстан босаған жағдайда немесе басқа жұмысқа ауысқан жағдайда қолдағы оның ішіндегі орындаудағы істерді құжаттармен қажет болған жағдайда құжаттардың компьютерлік файлдарының атауларын тапсыру және қабылдау актісі жасалынады. Қызметкер жұмыстан босатылған кезде электронды құжат айналымының шағын жүйесінің бақылауындағы құжаттарды өткізу және қабылдау актісінің көшірмесі ақпарат технологиясы бөлімшесіне беріледі. Мекеме жұмыстан босатылатын қызметкерлер толтыратын кету парағына мұрағат қызметкерлерінің заң бөлімшесінің және ақпарат технологиясы бөлімшесінің белгісі көзделуі тиіс. Енді істерді қалыптастыру тәртібі мекеменің бөлімшелері орындаған құжаттарды бекітілген іс номенклатурасына сәйкес қағаздарға топтастырылады. Мекеме бөлімшелеріндегі істерді қалыптастыру мен күнтізбелік жылдың басында өңделген құжаттарды тіркеуге тігуге қажетті істердің тиісті санын ашатын орындаушылар айналысады. Істерді мақұбалар мынандай деректемелермен рәсімделуі тиіс. Бірінші, бөлімшенің атауы, істің нөмірі, том нөмірі, іс номенклатурасына сәйкес істің атауы, іс жүргізу басталған жыл, іс жүргізуді аяқталған жыл, парақтар саны және жеке құрам бойынша іс қағаздар қойылады. Сақтау мерзімі көрсетіледі. Одан кейін құжаттар тізбесі бойынша бар. Құжаттардың құқындылығына сараптама жасау келесі мәселе. Мекеменің филиалдарында және өкімдігінде іс жүргізуді ұйымдастыру. Одан кейін осы мекеменің филиалдарында және өкімдігінде іс жүргізуді ұйымдастыру тәртібі жүргізіледі. Назарларыңызға көп рахмет. Осымен